Ал Алматы облысында пара алды деген айыппен екі бірдей полиция қызметкеріне қатысты сот процесі өтіп жатыр. Қос қылмыстың іске бірге ұқсастығы екеуінің де шағымданушы бір адам. Оның үстіне куәгердің өзі алғашқы айтқаннан айнып қала беретін бұл істерде шикілік бар ма? Сот залынан Ирина Сәбетжанқызы. Бүгінгі сот отырысына түрткі болған қылмыстық істің басы осы жылдың тамыз айында басталған. Яғни 25 тамыз күні Іле аумағы бойынша ауданаралық жемқорлыққа қарсы қызмет басқармасының аса маңызды істер жөніндегі тергеушісі Азаматша Пірманованың шағымы негізінде қылмыстық іс қозғап тергеу жұмыстарын бастайды. Ал ол шағымда Пірманова Қарасай аудандық ішкі істер бөлімінің екі бірдей қызметкері Сейілханов пен Қашақбаев өзінен 150 мың теңге ақша талап етіп бопсалағанын көрсеткен. Бірақ 24 қараша күнгі сот процесінде осы айтқан қандарынан аяқ асты айнып қалды, дейді айыпталушының әкесі. Пірманова келіп, осы жерде олар ақша сұрады деп айтқан. Екіншісінде келді де, маған жала жауып, мені қорқытып, осы жерде жылап, елдің көзінше құлап бәріне. Антикоррупционный адамдары Асанов Еркін деген мені қорқытып, осыларға қарсы ақша бергізді деген. Куәгер Пірманова тіпті осы айтқандарын растау үшін жемқорлыққа қарсы қызмет басқармасы өкілінің телефон нөміріне жіберген хабарламасын да алға тартады. Толық нұсқасын бүгінгі сот процесінде судья Сембаевтың өзі оқып берді. Еркін, маған ренжіме, өз басымды қорғауым керек. Кішкентай балаларым үшін бәріне дайынмын. Елдің қарғысынан көз жасын қорқамын. Итақта жетісіп жүрген жоқпын. Сот тергеушілерді ақтайды скоро. Сау бол. Бұл 24-ші қараша 2015 жылы берген жауабынан түгелдей бас тартамын. Оның бәрін мен қорқамынан өтірген де салам. Жалған оның бәрін. Айта беремін мен бәрін. Қорқамның бәрін айтқам, ауызыма не келгенін айтқам, мен есімде жоқ ол мен айтқам. Бірақ бұл кісінің әртүрлі сөйлеуінің кесірінен зардап шеккен тағы бір адам сұралды бүгін. Бұл кісі Іле аудандық ішкі істер бөлімінің тергеушісі. Пірманова ханым өзінің үстінен алаяқтық дерегі бойынша қозғалған қылмыстық іске сұралуға барып, кейін тергеушінің үстінен тағы да ақша бопсалады деп арыз түсірген. Ақша бопсалады деген тұрғыда арыз түсіреді үстіне. Ешқандай ақша алған жоқ, ешқандай вещественный доказательство жоқ, жалғыз ғана бір записьтері бар. Айыпталушы тараптың туыстары айналасы бір жарым айдың ішінде алаяқтық дерегі бойынша бір іске күдікті ретінде тартылып, екі бірдей жемқорлық дерегіне қатысты қылмыстық іске куәгер ретінде тартылған азаматшаның өздерінен де ақша талап еткенін айтады. Требует с нас 10 000 долларов. Получается по 5 000. Мы отказываемся, и после этого через несколько дней узнаем, что она опять поменяла свои показания. Қос азаматтың жақындары бұған дейін Қазақстан Республикасы прокурорының атына, облыстық аудандық деңгейдегі бірнеше құзырлы орган мекемелеріне, Нұр Отан партиясына жазған хаттарымызға әзірге жауап ала алмадық деп отыр. Енді олар соңғы үмітін Қарасай аудандық сотына артуда. Ирина Сәбетжанқызы, Ренат Абулхаиров, Информбюро, 31 арна, Алматы облысынан.